Қазақстанның халық артисі, белгілі актер, қазақ киносы мен сахнасының саңлағы Асанәлі Әшімов 80 жаста. Осыған орай мерейтой иесі Күнгейге арнайы келіп көпшілікпен кездесті. Жерлестеріміз кеш кейіпкеріне сый таралғысын табыстап, әртістің өмір жолынан сыр шертер концерттік бағдарламасын ұсынды. Қарағанды облысы Шахан кентіндегі қираған үйдің 13 тұрғыны жаңа баспанаға көшті. Төтенше жағдайдан зардап шеккендерге қол ұшын беру үшін құрылған қоғамдық қор хабарлағандай, ендігі жерде тағы бір пәтер ғана сатып алу қалған. Ақтөбеде жоғары сынып оқушылары мен колледж студенттері арасынан Мерген Ару 2017 таңдалды. Жарысқа қатысқан 20 команданың әрқайсысында 3 бой жеткен болды. Пневматикалық винтовкадан оқ атудан жарыс халықаралық әйелдер күніне орай ұйымдастырылған. Қазақстанның халық артисі, белгілі актер, қазақ киносы мен сахнасының саңлағы Асанәлі Әшімов 80 жаста. Осыған орай мерейтой иесі Күнгейге арнайы келіп көпшілікпен кездесті. Жерлестеріміз кеш кейіпкеріне сый таралғысын табыстап, әртістің өмір жолынан сыр шертер концерттік бағдарламасын ұсынды. Биыл 80-нің сеңгіріне шыққан өнер иесін жерлестеріміз қуана сән салтанатымен қарсы алды. Облыс әкімі Жансейіт Түймебаев та тосылған жоқ, қуаныш иесін арнайы құттықтады. Халқымыздың дәстүр жоралғысына сай құрметпен иығына ақ шапан жауып ат мінгізді. Мерейтойға жерлестеріміз арнайы дайындалыпты. Алдымен кеш кейіпкерінің өмір жолынан сыр шертер театрландырылған қойылымын қойды. Спектакльге жергілікті өнер ошақтарының белді актерлары жұмылдырылған. Асанәлі ағаның әуелгі рөлдері, бастапқы кейіпкерлерін көрген, дәлірегі еске түсірген көрермен көп. Аға буын жас пен жасамыста қазіргі қазақ сахнасы кино өндірістегі кейіпкеріміздің қайталанғысыз қолтаңбасы мен марқаяды. Режиссерлығы бар, театр майталманы, халыққа еткен еңбегі өте зор, және өзі Шоқан Уәлихановтың әкесі болып ойнап, және ұлы Сағи сол Шоқанның рөлінде ойнағанын барлықтарыңызға белгілі Шоқан Уәлиханов фильмінде. Қазақтың киносы дегенде ең алғаш біздің ойымызға, көз алдымызға Асанәлі Әшімов түседі. Ол кісі, ойлаймын, бүкіл барша актерлық шеберлігі жаңағыдай актер болуды армандайтын бүкіл жастарға жақсы мотивация болады деп ойлаймын, жақсы үлгі көрсете алады деп ойлаймын. Ол кісінің көптеген фильмдерін білеміз, көріп те тәнті болып жүрміз. Жайықтың жағасы қаңқабай алды, дияр. Күндіз күн тұтылды, түнде ай тұтылды. Қыз Жібек кинофильмінде Бегежанды, Атаманның ақырында Қасымхан Шадияровты сомдаған Асанәлі Әшімов Жамбыл облысы Сарысу ауданында туған. 1961 жылы Алматы консерваториясын тәмамдады. Қазақ театрындағы тұңғыш рөлі Әуезов пен Сабалевтің Абай спектакліндегі Айдар еді. Ал фильмдерге түсуді сонау студент кезінде ақ бастаған. Сондай-ақ өнер иесі Жамбыл және Шымкент университеттерінің құрметті профессоры. Себебі 1979-82 жылдары педагогикалық қызметпен шығылданды. Қуантарлығы Әшімовтің қазақ өнеріндегі еңбегі ескерілді. 1976 жылы Қазақстанның халық артисі атағымен марапатталды. Ал осыдан 10 жыл бұрын әлемдік кинодағы зор үлесі үшін ЮНЕСКО халықаралық академиясының Алтын қыран және Парасат өзге де құрметті ордендерін иемденді. Бүгінгі тойда да облыс әкімі Жансейіт Қансейітұлы оңтүстіктің құрметті азаматы төс белгісі кеудесіне тақты. Марапат құтты болсын. Менің көрермендерім, егер де менің өнерім сүйісіп тыңдайтын болса, сүйісіп көретін болса, одан артық маған атақ жоқ. Ең үлкен атақ көрерменнің қол шапалағы. Жастан жасқа жетіп жатырмыз. Соғысшылардың баласымыз біз, көптігін өмір көрдік, жақсысында жаманында, соның бәр баған жақсы пайдаға кетті. Жақсының некені білем, жаманның некені білем, нанның дәмін білем, жұрттың қадыр қасиетін білем.
Мерейтойда жерлестеріміз қазақ киносының қайталанғысыз тұлғасы, қазақ сахнасының дара саңлағы Асанәлі Әшімовке ақ тілектерін жаудырды. Риясыз құрмет ықыласын осы көрініске қарабақ байқауға болатындай. Айта өтетін ақпар, қазақ өнерінде есімі алтын әріппен қалатын киногер бүгінге дейін жүздеген тарихи рөлдерді сомдады. Қарағанды облысы Шахан кентіндегі қираған үйдің 13 тұрғыны жаңа баспанаға көшті. Төтенше жағдайдан зардап шеккендерге қол ұшын беру үшін құрылған қоғамдық қор хабарлағандай, ендігі жерде тағы бір пәтер ғана сатып алу қалған. Айдың күннің аманында жойқын жарылыстан үйсіз қалған Светлана Босырева бұл баспананы оңайшылықпен алмағанын айтады. Екі баланың анасы қайырымдылық қордың өкілдері екі бөлмелі пәтерімді аз бағалады деп отыр. Жергілікті жауаптылардан қайран болмаған соң демеушілердің ақшасын күтуге тура келді дейді. Ну, весь дом практически легли спать. Баспаналары жермен жексен болған отбасылардан көрі біздің үйімізді тиынға бағалады. Өйткені біздің пәтеріміздің қабырғалары ғана сөгілген. Менің үйім үшін 3 миллион теңге ғана берді, ал ол ақшаға Шахтинск қаласынан дені түзу үй таба алмадым. Светлана Босырева сияқты бүгінде 14 отбасының 13-ші баспаналы болған. Олардың 6 жанұясы Шаханда тұрғысы келмеген соң пәтерді Шахтинск қаласынан алыпты. Ал бір түннің ішінде әке-шешесінен айырылған Полина Андроповаға үй әлі бұйырмапты. Біз тауып берген пәтердің құжаттары дұрыс болмады. Қазір Полина Андропова әжесімен бірге тұрады. Жақын арада пәтер сатып алынады. Жалпы қайырымдылық қоры зардап шеккендердің бәріне бірдей көмек көрсетті. Шенеуніктер жылыту қазандығы жарылған күні құрылған қайырымдылық қорының жұмысы күзде аяқталады деп отыр. Өйткені наурыздың бірінен бастап қорға қаражат түспеген. Атқамінерлер оған дейін ақша қалса марқұмдардың жылын өткізуге жұмсалады дейді. Қазір кезде қорға түскен 177 миллион теңгенің тек 85 миллионы ғана қалыпты. Ақтөбеде жоғары сынып оқушылары мен колледж студенттері арасынан Мерген Ару 2017 таңдалды. Жарысқа қатысқан 20 команданың әрқайсысында 3 бой жеткен болды. Пневматикалық винтовкадан оқ атудан жарыс халықаралық әйелдер күніне орай ұйымдастырылған. Бұл Мерген қыз нөмірі 51-ші гимназияның 9-ші класс оқушысы Раушангүл Дүйсенова. Оқуда озат, спорттағы жетістіктері аз емес. Полиция қызметкерінің қызы, кішкентайынан спортқа жақын. Волейболдан қыздар құрамасының мүшесі. Раушангүл бүгінгі жарысқа қуана қатысты. Мылтық атып спорттық жаттығуларды орындау әрбір қазақ қызы үшін абырой дейді ол. Өзін қысқа ғұмырында өшпес ерлік жасап кеткен қазақтың қаһарман қыздары Әлия мен Мәншүктің сіңілісімін деп санайды. Бір айдай уақытқа дайындалдық. Көптеген нәтижелері бар. Үшінші, төртінші жарысымыз бұл біздің. Бұл атқан кезде біз керемет сезімде боламыз. Тиянақтылық жақсы көздеу керек. Ол ең бірінші қолдың қозғалысы да бар. Қозға жүрмеу керек. Тиянақтылық керек. Қазақ қыздарына жат емес. Өйткені қаншама қазақ батырларымыз бар. Ішінде қазақ мергендері шықты. Мәншүк Мәметова, Әлия Молдағұлова сияқты болуға тырысамыз. Жеңімпаз атану үшін пневматикалық мылтықты нысанаға дәлдеу керек. Мұқияттылық пен тиянақтылық басты талап. Бұл машықтарды оқушыларға алғашқы әскери дайындық пәнінде үйретеді. Мерген Ару әскери патриоттық сайысы осымен 4 жыл қатарынан ұйымдастырылып отыр. Қала оқушыларының 1000-ға жуығы сарбаз қоғамдық бірлестігіне мүше. Әр ауданнан 3 оқушыдан қазір команда келіп отыр. Қыз балалар пневматикалық мылтық атудан ашық көздеуішті сынақ тапсырады. Сынақта 3 байқау оқтары және 5 есептелетін оқ. Сол нәтижесі бойынша анықталады. Үздік мергендер жекелей сайыста және командалық сайыста. 8 наурыз халықаралық әйелдер мерекесі қарсаңында ұйымдастырылған шараның мақсаты Кеңес одағының батыры Әлия Молдағұлованың ерлігін насихаттау. Нөмірі 10-ші мектепте өткен жарысты тамашалауға Әлия Молдағұлованың мемориалдық музейі, патриоттық клуб жетекшілері мен облыстық білім басқармасының қызметкерлері келді. Жеңімпаздар 28-30 наурыз аралығында Ақтөбеде өтетін Мерген Ару республикалық сайысына қатысады.